Нұрсұлтан мен Ереванның арасы алшақ болған мен екі шахарды жақындастыратын ортақ мұра тарихи байланыс бар дейді ғалымдар. Тарихшылардың айтуынша, қыпшақтар мен армяндардың бір заманда қатар бейбіт өмір сүргенінің дәлелі секілденген ежелгі қол жазбалар Ереванда әлі күнге дейін сақталса керек. Матена Даран сан ғасырлық тарихы бар ежелгі қол жазбалар сақталған ғимарат. Ондағы екі халықтың тарихы мен заманын байланыстыратын қыпшақ тілінде армян қарпымен жазылған қол жазбалары бұл ғимараттың ішінде ерекше орын алып тұр. Оксана Карапетян әлем елдеріндегі архивтерде сақталып, ұмыт болған осы қол жазбалардың барлығын зерттеуді мақсат етті. Матена Даранда 16-17 ғасырда жазылған армян қыпшақ қол жазбаларының 10-12 түрі сақталған. Құнды мұрағаттың ішінде түрлі діни шежірелер мен сөздіктер де бар. Матена Дарандағы қолжазба бөлімінің аға ғылыми қызметкері Давид Казарян армян қыпшақ қолжазбасынан үзінді оқыды. Бұл кітаптың жазылғанына 400 жыл толды. Ғасырлар бойы жөндеу жұмысынан өтпеген қолжазба күні кеше ғана жазылғандай су жаңа күйінде сақталған. Непонятных до сих пор из науки. Ғылыми тұрғыдан зерттейтін жұмыстар әлі де көп. Мамандар үшін бұл үлкен мүмкіндік. Екі халықтың бейбіт өмірі мен екі елдің достық қарым-қатынасы қалай құрылғанын білу үшін әлі талайын бегету керек. Сарапшылардың айтуынша, армян қыпшақ қол жазба мұрасында ғылыми айналымға түспей жатқан дүниелер әлі бар. Оларды зерттеу үшін екі елдің тарихшылары бірлесе жұмыс істеуі тиіс. Бұл Арминфо ақпарат агенттігінің басшысы Эммануэль Мікірчанның пікірі. Жуырда елімізде өткен Астана экономикалық форумына қатысқан Мікірчан елорданы аралап, өзіндік мәдениетімен танысты. Видно, что город построен. Ереванға қарағанда Нұрсұлтан шахары дамыған елдердің қалаларына қарап салынғаны байқалады. Ұлы дала жерінде орналасқан қаланың көркемдігі өз алдына сәулетіне сын айта алмайсың. Барлық қазақстандықтарды мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Арминфо ақпарат агенттігі екі елдің ортақ байланысы жайлы тың ақпаратты күн сайын өз парақшасында шығарып отырады. Жалпы Арменияның бұқаралық ақпарат құралдар өкілдері Қазақстандағы жаңалықтарды үнемі назарда ұстайды. Арайлым Жақсылыққызы, Лаура Жүсіпбекова, Тигран Галстян, Хабар 24, Ереван.